Алла Тағала тарапынан адамзатқа берілген сансыз нығметтердің ең маңыздысы сабырлық. Пенденің бойында сабырлық пен парасаттылық қасиеттері болмаса, өмірі бақытсыздық пен қиындыққа толы болары даусыз. Сол себептен адам баласы үшін қандай сынақ болмасын, сабыр сақтай білу қасиетінің орны ерекше. Бұл бағдарламамызды біз сабырлық ету әдептерін арнамақпыз. Біз қай тақырыпта бірінші қарайтынымыз ол қасиетті кітабымыз Құран, одан кейін пайғамбар саласаламның сүннеті. Алла Тағала Құранда Бақара сүресінде айтады: "Я айюхаллазина аману стаину бис-сабри вас-сала, инналлаха маас-сабирин". Садақаллаһу әзім. Ей иман келтіргендер, яғни Алла Тағалаға намаз менен және сабыр менен Алла Тағаладан кешірім тілеп Аллаға жақындаңдар. Шындығында Алла Тағала сабыр еткендермен бірге болады дейді. Пайғамбар саласы айтады: "Ас-сабрул мифтахул джанна". Сабыр ол жұмақтың кілті дейді Алла елшісі. Сабырлық мұсылманның бейнесі. Бір қиындыққа тап болғанда өз-өзіңді жігерлендіріп, шайтанның салған сан түрлі уайым қайғысына берілместен түк болмағандай қасқая қарсы тұруды сабыр дейді. Сабыр сақтай білудің өзі Алланың жазған тағдырына шыная иман келтіруден, оған ризашылықпен мойын сынудан, яғни шүкіршілік етуден келіп шығады. Сабыр адамды жұмаққа жетелейтін ізгі қасиеттердің бірі. Сабырлық мұсылманның бір бейнесі ретінде де есептеледі. Мұсылман сабырлы болу керек. Құранда Алла субханаһу ва тағала: "Эстағфирулла, уа ланаблуваннакум бишайин миналь хауфи валь джуъи ва нақсин миналь амвали валь анфуси ваттамарат ва башшир ас-сабирин". Алладин иза асабат мусибатун қалу инна лиллахи ва инна илайхи ражиун. Сіздерді міндетті түрде қиыншылықтармен, мал мүліктермен сынаймыз. Енді сабыр етушілерді пайғамбарымыз айтып тұр, не деп сүйіншілер деп тұр. Аллаһ тағала міндетті түрде валяна білуандакум, яғни міндетті түрде сынаймыз дейді. Сыналмайтын пенде бұл дүниеде қалмайды екен. Сол себептен басқа түскен тауқыметке әрбір мұсылман Алладан деп осының уақытша екендігін сезіне отырып соған бір төзімділікпен қарау керек. Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Адамның басына қасірет берілсе және сол қасіретке сабырлық танытса, оның дәрежесі қанша жақсы амалдарымен де жете алмас деңгейге көтеріледі деген. Сонда сабырлы адамдарды етінен ет кессе де былқытпайтын, ер қозғалса қозғалмайтын, қорғасындай салмақты деп атайды. Сонан кейін өздерінің сүйікті ұлғыздарына да сонда сабырлы болсын деп ұлының атын Сабыр деп, қызының атын Сәбира деп қойып жатады. Осының бәрі сондай ниеттен туған нәрселер ғой. Ал енді сабыр деген көбінесе бір қиыншылық келген кезде көрінетін нәрсе. Сабыр етудің шарттары. Қайғы қасірет келген шақта етілген сабыр нағыз сабыр болып есептеледі. Ал одан кейінгісі жай ғана төзу. Көп жағдайда біз сабыр етудің шарттарын естен шығарып қойып жатамыз. Сынақ келген кезде ашуға бұлғып, бұлқан талқан болып, артынан ашуымыз тарқағанда барып, еш жинайтын кездеріміз көп. Негізгі адамның басына соққы келген кезде, сол мезетте, сол сәтте адам сабыр таныта білсе, ол сабырдың ең үлкен екен. Тағы да пайғамбарымыз айтады. Сондықтан мұсылман адам қандай жағдай болмасын, көп нәрсені асықпай, байыппен, шыдаммен, сабырмен қарағаны абзал. Мұхаммед пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өмір тарихында ол кісіге нелер жасалынбады? Қандай қиянаттар, қандай зұлымдықтар, діннің дұшпандары, мүшріктер, сен пайғамбар емессің, біз сенің пайғамбарлығыңды мойындамаймыз деп ұрды, соқты, тісін қанатты, басына түйенің шек қарында аударып жіберді. Бірақ ол кісі не істеді? Көбіне бұлар білмей жатыр ғой, бұлар надандығынан, білместігінен осылай істеп жатыр ғой, я Алла, сен бұларды кешір деп сабыр танытып, сондай бізге үлкен үлгі өнеге қалдырған. Сондықтан біз осындай сабырлы пайғамбардың үмбеті ретінде құрметті ағайын, басымызға түсіп жатқан тағдыр тауқыметтеріне, ауру, қиыншылық, осындай келеңсіз жағдайлардың барлығына Алладан қорқып сабыр етейік.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. جاني ياندا نماز غبيردي بيردا وخان صبر لغيتي. بول جيرديك صبر لغيتو جايندا айтылгандай маңнасы мен отбасыма айттым, намазды шақырдым, бірақ намазға келмей қойды, содан кейін енді жай қоя салдым деген мәселе емес. Уаста берді, сабыр ет деп тұрған жоқ. Іспер деп тұрған жоқ, уаста бер деп тұр. Әрдайым сабыр ет. Оған бір жыл сабыр ету керек болса, бір жыл сабыр ет. 10 жыл сабыр ету керек болатын болса, 10 жыл сабыр ет дейді. Құлшылыққа шақырып. Және тағы бір аяттарында уастабирли айбада дейді. Құлшылығына сабыр ет дейді. Құранда. Сол себепті мұсылман адам ұлы Аллах Тағаланың алдына құзыретіне келген кезде өзінің жаббар иесіне жоқтан бар еткен дене мүшесі бітілмеген жай ғана бір шайналым еттен жаратылғанын сезініп ұлы Аллах Тағаланың алдында «О Аллах Тағалам, мен сенің алдыңа келіп тұрмын, сабырлы болған күйде Аллах Тағалам келіп тұрмын» деп шынайы сабырлық ету керек. Пайғамбар оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сабырлық иманның жартысы. Иман екі бөліктен тұрады. Жартысы сабыр, екінші жартысы шүкір деп айтқан. Ас-сабр фи садматил ауля. Сабыр ету ол соққының алғашқы кезінде дейді. Біз көріп жатамыз. Алғашқы кездері қиыншылық болған кезде осы біз Құдайға не жаздық, не істеп қойдық деп бет жұлып, қиналып айтып жатады арасында да. Бірақ кейін бір-екі күн өткеннен кейін не істейміз енді амал жоқ, сабыр етіп жатырмыз дейді. Бұл сабырлыққа жатпайды. Бұны қазақ көну деп айтады. Басына түскен шараға көну. Ары қарай жасайтын амал жоқ. Бірақ сол көз жеткеннен кейін соған көніп отырғаны бір көрінесе, ол сабырлық етпейді. Сабыр мысалы бір өмірдің ыстық суықтарында мысалы сүйінші деген кезде сүйінші деп келіп жатады да, неге? Анау адам іштей дайындалу керек сол бір қуанышты хабарды естуге. Болмаса бір жақыны қайтыс болған кезде жайлап келіп жаңағы салмақпен кішкене көңіл айта бастайды, содан анау адам іштей дайындала бастайды, жаңа сабыр қылуға дайындала бастайды. Осының бәрі бір сабырдың көріністері ғой, сабырға адамдарды дайындау. Өйткені сабыр сақтап қалу қиын ғой адамға, сондықтан соның бәрін жайлап дайындау енді ол ұлттың енді даналығы ғой, былай аталарымыздың. Сабыр етудің жемістері. Өмір сынақ. Өмірде жақсылықпен қоса қиындықта қатар жүреді. Сол қиындықтарға мойымай төзе білу біздің міндетіміз. Алғашқы мұсылмандар қиындықтың арты жақсылық болатынына үлкен үмітпен қараған. Жаратушы Хақ Тағалаға сыйынып, бойындағы имандылықтың жемісімен сабырлықтың үлгісін көрсете білген. Қазақ қоғамындағы статистикалық сандық мәліметке жүгінген кезде 2015 жылы мысалы үш отбасы құрылса, соның біреуі ажырасып жатыр. Неліктен? Сол өмірдің күйбең тіршілігіне, өмірдің ащы тұщысына сабыр ете алмай жастар осы сабырсыздықтың кесірінен осындай бір-біріне зиян беруде. Сондықтан отбасылық өмірде Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, егер сенің әйеліңнің бір мінезі сендерге ұнамаса, онда екінші жақсы мінезін естеріңе алыңдар. Ол сендерге, яғни біреудің қызын өзіңнің ақ некеңе Алла алдында ант ішіп, ант суыңды ішіп аманат қып алғаннан кейін мұсылман баласы сабыр сақтап ол аманатқа қиянат жасамау керек. Аманатқа қиянат жасаған адам оңбайды. Екі өмірде ол бақытты болмайды. Құдай Тағала сорлағанын сорлатып, солай тағдырдың тәлкегіне ұшыратады. Сондықтан біз мұсылмандар кез келген жағдайда Алладан қорыққанымыз үшін, Құдайдан қорқып, көп нәрседе сабыр сақтап, отбасын сақтап қалуға қатты сабырлықпен атсалысуымыз керек. Елдің берекетін кетірмеу үшін, тыныштықта, бейбітшілікте өмір сүру үшін әрбір істерінде, әрбір сөздерінде, әрбір іс-әрекеттерінде мұсылман адам сабырлықпа өзіне басшы етіп, сабырлықпен іс-әрекет етіп, әрбір істің соңын ойлап, оның Аллах Тағаладан берілген жай ғана бір сынақ екендігін мойындап, шынайы сезіне білу керек. Жүсіп Баласағұн бабамыз, сабыр етсең, ісің оңға басады, шүкір қылсаң, жамандық та қашады деген екен.
пенденің ең жемісті амал әрекетінің бірі сабыр десек, артық айтпаған боламыз. Пайғамбарымыз таң қалып айтады. Мұсылманның іс-әрекеті қандай ғажап дейді. Бұндай іс-әрекет, бұндай іс басқа діндерде таппайсың, ондай нәрсе жоқ. Егер де мұсылманның басына бір қуаныш жағдай кеп қалатын болса, ол оған шүкірлік етеді де, Раббасына шүкірлік етеді де, ол үшін қайырлы болады дейді. Ал егер де бір дара келетін болса, қиыншылық келіп қалатын болса, онда ол оған сабырлық етеді де, ол оған қайырлы етеді, қайырлы болады дейді. Міне мұсылманның бейнесі, міне пайғамбарымыз айтқандай осындай. Әр адам өзін мұсылман деп санайды ма, өзінің басына қандай да бір қиыншылық түскен кезде, немесе қуаныш жағдай түскен кезде осы әрекеттер жасау ләзім екен. Сабырсыздықтың зардаптары. Пешенеге жазылған тағдырға ренжіп, сары уайымға салынып, Алланың әр қиындықтың артынан жеңілдік беруінен үміттенбеген адам жан дүниесі байыз таппай, өмірі өксумен өтіп, ақыр соңы жүрек ауру, психикалық ауытқу, тағы басқа сияқты ат жаман әртүрлі науқастарға шалдығып жатады. Мұның бәрін сабырсыздықтан келетін зардаптарға жатқыза аламыз. Сабырдың көрінетін жері әр жерде ғой енді. Ең бірінші көрінетін жері өзің отбасында әрине. Отбасында жаңа балалардың жаңа тентектігіне сабыр қылу, болмаса әйелдің кейбір мінезіне сабыр қылу, ол әр отағасының қолынан келе беретін шаруа емес енді. Оны көріп жүрміз өзімізде. Ол бір оның және олардан кейін ең көп көрінетін, көп кездесетін, көп араласатын адамдарың ол өзің жаңағы нелерің ғой, көршілерің ғой. Сондықтан енді кейбір жаңа көршілердің бәрі жақсы бола бермейді, оған сабыр ету. Жалпы сабырдың қажет жері өте көп қой. Енді ақыр бір қоғамда өмір сүргеннен кейін айналаңдағы адамдардың не бір қылығына, мінезінің бәріне сабыр ету, оны кішкентайынан ол әлбетте бірінші қанмен келетін нәрсе шығар. Сонан кейін ол енді әлбетте тәрбиеге байланысты. Сондықтан әр адам өзінің баласын мүмкіндігінше сабырлыққа үйретіп тәрбиелей бергені өзіне жақсы ғой, ақыретіне жақсы ғой. Сондықтан да бір-бірімізді сабырлыққа шақыруымыз керек енді. Алла тағала Аср сүресінде айтпаймын осы бір-біріне неге шақырған, жаңағы ақиқатқа шақырған, сабырға шақырғандар ғана құтылады деп. Сондықтан бір-бірімізді сабырға шақыруымыз керек, жақсылыққа шақыруымыз керек. Хадис мәтіндерінде Алла кімге жақсылық қаласа, оған қиындықтар жіберіледі деп айтылған. Адам баласы басына қандай да бір ауыртпалық келсе, соңының жақсы болатынына сенім артып, тек Алла разылығы үшін сабырлықта болуы қажет. Мұсылманның басына қандай да бір қасірет келетін болса, оған ол соншалықты уайымдап, сабырсыздана өмірден түңілуі негізсіз болмақ. Күрескер барлығын ұрып жығатын адам ол мықты емес дейді. Бәлки басына ашу ызасы келіп, қайнап тұрған кезде өзінің нәпсісін иелік етіп қалған адам ең мықты демей ме? Сол себепті мұсылман адам шамасы жетпей, сабыр етейін енді болды осы. Жәбір көріп жатырмын ғой енді, Аллах тағала көріп жатыр ғой дегеннен көрі шамаң жетіп тұр. Жасай аласыз оны. Тоқтатып алып жасауыңызға болады әрине. Бірақ сол кезде ұлы Алланың, Жаббар иенің көріп тұрғандығын көріп, сезініп, Аллах тағала көріп тұр ғой дегендей сезімде болып, сабырлық сетейін осын, арты қайырлы болар дейтін болсаңыздар, Құранда Аллах тағала айтады: "Уа ин ақабтум фаақибу мисли ма ақабтум би, уа ин сабартум уа хуа хайрус сабирин". Егер сені біреу жазаласа, тура солай қайтар дейді. А егер сабырлық ететін болсаңыз қайтармай, онда сабырлық еткен адамға ол қайырлырақ дейді. Сабырлық қасиеттен ажырап, тағатсыздық танытар болсақ, бұл біздің осалдығымыздың белгісі. Қандай да бір күйзеліске ұшыраған сәтте байбалам салмай, керісінше Алла разылығы үшін барынша байыптылықтансақ, одан асқан рухани байлық жоқ. Алла тағала баршамызға жауапты сәттерде сабыр етуді, ұстамды болуды нәсіп етсін деп тілейміз.